Ассаламу алейкум. Сіздермен бірге арайлы Астана бағдарламасы. Көлігі көп қаланың көпірі де аз болмауы тиіс. Бүгінгі хабарымыз елорданың көпірлері туралы болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Әрбір үлкен қалада көпірлер аса үлкен қызмет атқарады. Енді мына Қазақстанның еліміздің астанасы осы жерге Есілдің жағасында орналасқалы бері ол қаламызда үлкен керемет ғимараттар салынған. Үйлер кәдімгі сәні де, мәні де жоғары. Сонымен бірге әрине осы қаланы бөліп өтетін Қазақстанда басталып, Қазақстанда аяқталатын деген Есіл өзенінің екі жағында орналасқандықтан осы ғимараттардың екі ортаны жалғастыратын негізі көпірлер болып табылады. Көпірлердің негізгі мақсаты осы біздің қаламыздың жаңағы екі бөлігінің арасын жаңағы транспорттық қатынасты ұйымдастыру болып табылады. Бұл көпірлердің өзінің атқаратын міндеттері көп. Ал елордамыздың көпірлері өзіндік сәулетімен ерекшеленетін көркем өнер туындылары. Жерде көп жерде бір 13-14 көпірден артық қазір қалада бар. Олардың өздерінің аттары да бар. Енді солардың бір 2-3-4-өне тоқтала кететін болсақ, оларды атап өтетін болсақ, бірінші мына Сарыарқа даңғылында өтетін біздің тұлпар дейтін көпіріміз бар. Былайша қарап отырсақ, ол өте жаңағы сырттан қарасаң өте әдемі, сұлу, жаңағы қазақтың орнаменттеріне толық жаңағы қамтылған көпір. Бірақ енді оны көтеретін конструкцияларды көп адам біле бермейді. Сондықтан ол көпір металдан жасалынған. Ол кәдімгі темір бетон жаңағы қадаларға орнатылған Есіл өзенінің бойында. Алғашқы көпірлердің бірі болды. Тарихы терең көпірдің бірі бір кездері осы өңірдегі елді мекеннің атауымен аталған Қара Өткел көпірі. Одан кейінгі көпіріміз мына Қараөткел көпірі одан кейін тұр мынау Самал шағын аудандарында 2006 жылы қайта жаңғырта салынған тұғын. Оны ванталық көпір дейді жаңағы. Айрықша айшы сияқты үйінген доға сияқты конструкцияға жаңа қанаттар арқылы көтеріліп тұрған көпір. Неге ол көпір қайта жаңғырылды? Себебі елбасымыздың жаңағы несі бойынша пайымы бойынша осы өзенде біздің кеме жүзу керек. Жаңағы кеме жүзіп осы жаңағы халыққа экскурсиялық бағытта үлкен жұмыс атқарылуы қажет болғандықтан, сондықтан жаңағы бұрынғы ескі көпірдің атын бұның астынан кеме өтілмейтін болғандықтан бұл көпірді негізі бастапқы аты Қараөткел. Терең мәні бар атаумен аталған Қараөткел көпірі тек оң жағалауы мен сол жағалауды ғана емес, сондай ақ еліміздің кешегісі мен ертеңін жалғап тұрғандай. Себебі ең алғашқы осы жерде Қараөткел деген ауыл болғанда 1830 жылы орыс патшасы келіп бұл жерде жаңағы соғыс бекінісін салынған. Осы ауылдың үстіне. Содан кейін сол ауылдың бекіністің төңірегінде көше пайда болып, сол жерде Слободка деген елді мекен пайда болған болатын. Сол кезде салынған көпір. Енді көпірсі ойлайды, Қара деген сөзді жаңағы жақсы ырым қап санамайды. Қара деген жер түнек деген сөз. Оның переводтары көп. Қара деген сөз қара чёрный деген сөз шығып келеді. А бірақ оның мағынасы басқа да қазақшалайтын болса, қара дегеніміз мысалы қара шаңырақ дейтіні бар. Қара домалақ дейтіні бар. Сондықтан бұл Өткелді негізгі Өткел негізгі жаңағы көпір деп атауға болады. Бұның сондықтан оның мәні басқаша болады, қара шаңырақ сияқты. Жаңадан салынған Марал мен Арқар көпірі де көпшілік игілігіне жарап тұр. Одан кейінгі көпір салынған көпірді баяғы алдымен оны М1 деп аталған тұғын, қазір оның аты Марал көпірі. Бұл енді Марал деп салған алғашында олардың жаңағы сол Маралдың мүсіндері болған, кейінгі кезде оны алып тастады. Ол енді жаңағы сол жақ пен екі жақтың арасын жаңағы транспорттық қатынастардың жаңағы кептелістерді азайту үшін салынған көпірлердің бірі. Одан кейін сарайшық бойынша салынған, елорданың бер жағында тұрған салынған жаңағы аркалы көпір дейді, ол да әдемі көпір болып салынған. Оның жаңағы аркасы металдан жасалғанда астыңғы жағындағы көтеретін негізгі элементтеріміз темір бетон менен металдан жасалынған көпір. Заманауи талапқа сай салынған көпірлердің қатарын Арыс көпірі толықтырып тұр. Одан кейін Арыс көпірі. Ол көпір анау арғы Сығанақ көшесінде орналасқан көпір. Ол да арычный дейді, аркалық көпір дейді. Қаланың шығыс бөлігіндегі аудандарменен, сол жақ жағалауменен қатынасын жақсарту үшін салынған көпірлер. Енді осы көпірлердің барлығы да біздің салынған көпірлердің барлығы да осы біздің қаланың сәулетіне үйлесіп тұрған көпірлер бәрі сән беріп тұрған көпірлер. Ол жаңағы атқаратын қызметі басқа болғанменен оның жаңағы көрінісі, көркемдігі барлығы біздің сәулетке қарсы жақсы келеді. Астанадағы көлік қатынасын реттеу үшін салынған көпірлермен қатар жаяу жүргіншілер көпірлерінің де көрігі көз тартарлық. Осына
соленый балка дейді, бірақ ақбұлақ үстіне салынған көпір, ол металдан жасалынған. Амангелді көшесіменен жаңағы неге Қаныш Сәтбаев көшесінде. Одан кейінгі көше жаңа Евразия ұлттық университетінің алдында тұрған екі шетінде салынған жаяу жүргіншілер қалған көпірлер. Олардың жаңа конструкциялары жаңағы бір басқаша салынған. Кәдімгі бір арычный дейді, жаңағы бір топсалы арычный жаңағы адамдар өтетін сәнді көпірдің біреуі болып саналады. Бұрынғы уақытта көпірлер тек өзеннен өтер өткел ретінде салынса, қазіргі кезде көлік кептелісін азайту мақсатында және теміржол қозғалысына кедергі келтірмеу мақсатында да салынады. Басқа бір көпірлерді айтатын болса, мысалы теміржолдың үстінде өтетін көпірлер бар. Көпірлер, олар көп мысалы мынау София тас жолында салынған үлкен жаңа эстакадалы көпірлер тұр. Содан кейін мынау неде Можайск көшесіндегі көпірлер, теміржолдың үстінде өтетін көпірлер, содан кейін мынау неден силикатный елді мекенінен сол жаңағы Шанхай базарына жақын өтетін ол жердегі көпірлер кейінгі салынған көпірлердің бәрі көпірлер. Одан кейінгі салынып бітейін деп жатқан тағы бір эстакадалы көпірлердің өзі ұзындығы бір 5-6 километр келеді. Ол жаңағы неден мынау жаңа вокзалменен және жаңағы Сараков станциядағы 40-шы станцияға арасында қосылған эстакадалық үлкен кешенді көп. Олардың бәрі темірбетоннан жаңағы металдан салынған арнайы көпір құрылысының шартымен салынған нелер, теміржол ғимараты тұр. Көпір салу жай ғана нәрсе емес, ол үлкен ғылым. Ал бұл ғылым туралы бұл саланың өз мамандардан артық кім айта алсын? Сол үшін біз дәл қазір Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университеттің табалдырығында тұрмыз. Бүгін осында жұмыс істейтін ғалымдардан бір-екі ауыз пікір алып қайтпақпыз. Осы аграрлық университет астана қаламыздың, яғни бұрынғы Целиноград кезінде ең бірінші сәулет мектебі деп айтуға болады. Себебі биыл осы университетіміз 60 жылдық мерейтойын тойлап жатыр. Өткен жылы факультетіміз 50 жылдық тойын атап өтті. Сонымен қатар қазіргі кезде осы астанамыздың бас сәулетшілердің көп бөлігі осы университетіміздің бұрынғы түлектері болып табылады. Шындығында Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің елордамыздың сәулетінің дамуына қосып жатқан үлесі зор. Жалпы астана сәулетіне келетін болсақ, қазіргі кезде жаһандық тәжірибені ескере отырып, астанамызды көркейтуге, яғни дамытуға өте үлес қосып жатқан көптеген отандық сәулетшілеріміз де бар. Бұлардың арасында қазіргі кафедрада да жұмыс істеп, факультетімізге де еңбегі сіңген тәжірибелі сәулетшілер, оқытушылар да бар. Олардың арасында Корнилова Алла Александровна сәулет докторы, профессор, көптеген ғылыми мақалалар жазған кісі, сонымен қатар Шляхтиш Елена Николаевна тәжірибелі сәулетші, кафедрамыздың аға оқытушысы және тағы басқалары. Осы оқу орнының базасында астанамыздың сұлу ғимараттары мен көркем көпірлерінің жобасы жасалып келеді. Өздеріңіз көріп отырғандай, сол жағалауда, яғни көптеген ғимараттар өздерінің бастауын алады. Бұлар жаһандық тәжірибені ескере отыра, яғни еліміздің тарихи, этникалық ерекшеліктерді ескере отыра жобаланатын ғимараттар, нобайлар. Сонымен қатар біздің университетіміз осы, яғни тек қана астанамыздың емес, барлық республика, басқа да ТМД елдеріне қызмет атқарып отырған көптеген түлектерді шығарып отыр. Түлектеріміз көптеген жұмыстарды жасайды, оларды республикамыздың көптеген жобалық фирмалары, яғни өздеріне нұсқа ретінде сатып алатын жағдайларда болады. Қазіргі күннің өзінде аталмыш университет ғалымдарының қатысуымен бірнеше жоба жоспарланған. Қазіргі кезде Астана бас жоспарының қаулысы бойынша Астана дамыту 2030 бағдарламасы бойынша астанамызда 30-дан астам жаңа көпір жобалануда, яғни олардың бірнешесін айтып кетсек, республика даңғылы бойынша Абай мен Сейфуллин көшелері бойынша жолақы көпірі болады, яғни жолаушыларға арналған, және де
Басқа, яғни, тығыз орналастырған көшелер немесе даңғылар бойынша сонда көпірлер жобалануда. Енді тағы бір басқа нелер бар ғой салынып жатқан. Мысалы, мына Экспо 17 өтетін жақтың өзінде де сол жаққа әлі көп Есілдің өзінен екі көпір салу және бізде Нұраман Есілді қосатын Есіл Нұра дейтін канал бар. Соның үстіне салынатын үш көпір қазір жоспарланып отыр. Соның құны 47 миллиард теңге. Оның жаңағы сметалық жобалау жұмыстарының бәрі аяқталған, енді тек қана сол жаңағы қаражат мәселесіне қана қарап отырған тірлік. Көпір құрылысы үлкен ғылым, алдымен оның жобасы толықтай қағаз бетіне түседі. Жаһандық тәжірибені ескере отыра, қаламызда тек қана ванталық емес, және қарапайымды көпірлер салынуда. Әрине, әр көпір ғана емес, әр ғимарат, нысан жобалан кезде, яғни бастамасын нобай кезінде алады, табиғи климаттық ерекшеліктер ескеріледі. Әрине, біздің Қазақстан Республикамыздың солтүстік аймағында күрт континенталды климат, яғни ыстық жаз, өте қатан қыс, сонымен қоса осының барлығы, яғни жобалық сметалық құжатта дайындалады, оның барлығы ескеріледі, арнайы есептер жасалынады, және соның барлығын құрылыстар, сәулетшілер және басқа инженерлік техникалық мамандықтар осыны ескереді. Қарапайым көпірлермен бірге олардың вантты, яғни ілмелі түрлері болады. Бір қызығы, олардың ешбір тіреуі жоқ. Ванты көпірлер, мысалы, Самал даңғылынан Қабанбай батырға барар жолда ванты көпірлер, ілмелі көпірлер дейді оларды, висячие мосты дейді. Яғни, мынау көпір десек, үстіне осындай конструкция орналасады. Яғни, дәл осы екі конструкция осы көпірдің әр жабынын ұстайды. Яғни сіздер көрген боларсыздар, мынандай вертикалды тік орналасқан ілмелі жіптер дейміз, немесе ілмелі конструкциялар болады. Сол әр жабынды ұстайды. Соны ілмелі немесе ванты конструкциялар дейді. Әлемде көпірлердің көптеген керемет түрлері бар. Алайда Астанадағы көпірлер өз әтемдігімен ерекшеленеді. Көпірлер негізінде бұл сәулетшілердің ғана емес, көбінесе инженерлердің шығармашылығы дейміз, себебі мұнда өте есепке көп назар аударылады. Сондықтан негізінде көпірлер инженерлердің жұмысы деп санаймыз. Алайда оларды безендіру немесе сәулеттік көркемдік бейнесін шығаруға сәулетшілер де қосылады. Әлемдік тәжірибеде өте көп деген көпірлер бар. Лос-Анджелеста орналасқан ең ұзақтығы бойынша үлкен көпірлер, иә. Соларды ескере отыра, әрине оны республикамызда жобалауға болар еді, алайда бізде мұндай қашықтықта орналасқан екі жағалау меніңше жоқ, әсіресе Астанада. Бізде қарапайым кішігірім өлшемді екі жағажай, сондықтан меніңше бұл тиімді емес ондай көпірлерді бізге жобалауға. Көпірлердің жиналмалы түрі де болады, олардың атқаратын арнайы қызметі бар. Енді мысалға онда жиналмалы көпірлердің барлығын Ленинградта бар. Асыл жаңа жиналмалы көпір дейді. Ол жерде түнгі сағат 1-де жабылады, таңғы 6-да ашылады. Мен Ленинградта болған, сол ашылған кезде Нева өзені менен ары қарай транспортты кемелер өтетін уақыттар. Сол үшін ғана ашылып жабылады бұл. Сол кезде жаңағы тауар тасиды, басқа тасиды, үлкен кемелер өту үшін олардың барлығын сол үшін жасалатын көпір. Бізге ондайдың қажеті жоқ. Біздің қазір көпіріміз ондай үлкен кемелерді алып жүретін шамасы жоқ. Есіл өзі кішкентай, Нұра бізден сәл алыстау бір 15 километрдей. Сондықтан біздің мына көпіріміз қала өзеннің өзіміз қаламыздың сәнін келтіріп тұрған нәрсе. Енді кез келгенде ата-бабаларымыздың барлығы елді мекенді қайда салған? Судың жағасына салған, дұрыс па? Енді судың бір жағасында отырған адам бір күндері содан бөлініп екінші жағаға өту керек қой, дұрыс па? Сонда екі жақтың қарым-қатынасы болу үшін көпір керек болған. Сондықтан алғашқы көпірді мысалға жаңағы салынған Қараөткел деген көпір содан пайда болған тұғын. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.